мектеп қабырғасында болған оқыс оқиғаны жасырып қалу мүмкін емес сондықтан мұғалімдер мен мектеп әкімшілігі оларға бірден жан жақты көмек көрсетілулері керек оқу ағарту вице министрі еділ оспанов осылай деді қазір жара қаталған балаларға жедел жәрдем шақырмау директері тіркеліп жатыр бұл заңға қайшы әрі балалардың амандығы тұрғысында қауіпті шешім деді ол нельзя бояться помогать людям мектеп аумағында зардап шеккен адамдарға әсіресе балаларға көмек көрсетуге қорықпау керек егер мұғалімдер кінәсіз болса ешкім оларды жазаламайды ал егер шынымен кінәлі болса оны жасырып қалу мүмкін емес сондықтан мұндай жағдайда алдымен балалардың денсаулығы мен өмірін ойлау керек ал балалардың құқығы бұзылған жағдайда ата анасы немесе заңды өкілдері біріккен ұлттар ұйымына тікелей шағымдана алады бүгін сенат депутаттары халықаралық конвенцияға қатысты хаттаманы ратификациялады құжатқа сәйкес қазақстандағы барлық деңгейдегі соттар қарап шығарған шешіммен келіспеген жағдайда біріккен ұлттар ұйымының бала құқықтары жөніндегі комитетіне шағым түсіруге болады ал халықаралық ұйымның комитеті әрбір істі қарап нақты шешім қабылдайды қазақстан біріккен ұлттар ұйымының бұл салада бастамаларын толығымен қолдайды бүгін қаралған хаттама соның дәлелі бұл құжат елімізде балалардың мүдделерін қорғау тетіктерін жетілдіру үшін қосымша заңнамалық негіз қалыптастырады деп сенеміз